Нұрсұлтан қаласы мен алты облыста алдағы күндерде дауылды ескерту жарияланды. Атап айтсақ, ертең Ақмола, Түркістан, Қызылорда, Маңғыстау, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарында секундына 20 метр жылдамдықпен жел соғуы мүмкін. Ал Алматыда өткен тәулікте жауған жаңбырдың салдарынан лай көшкіні қаупі бар. Сол себепті тау бөктерінде тұратын тұрғындарға 22 мамырға дейін абай болу керектігі ескертілді. Әсіресе сумен жабдықтау желілері мен септикалық резервуарларды пайдалану кезінде сақ болған жөн.